әншімін, нормальный өлең айта аламын. Мен шырт түкіріп 18 жасар қыз аламын әлі. Мен үйленбегем. Мен қатын 2-3 баласы бар, ажырасып кеткен, 5 баласы бар еркектерді, ажырасып кеткен еркектерді алып жатыр ғой. Жас қыздарды. Өзіне 10 жас, 12 жас кіші қыздарды алып жатыр ғой. Не кемім ба не? Мен үйленбегем, бойдақпын әлі. Шырт түкіріп аламын әлі. Шырт түкіріп, ту деп қойып аламын әлі. Кім деп тұрсың мені? А? Құдайға шүкір. Денсаулық бар, бой десе бойым 1,81. Салмағым да бар әжептәуір. Әнші репертуарымда керемет сұлу әндерім бар, талпыныс бар, студиям бар Түркістанда. Сен кім деп тұрсың? Мен жер жапқан бала емеспін атақ. Алам любой қызды. Шертіп тұр балам. Нада пашла. Мен өзімнің бойымдағы асыл бағалы дүниелерді түсінем және қадірлеймін. Ойлаған шығарсың, қадірлемейді бұл өзін. Неменеге қадірлемейді екен? Мен қуат сияқты қуып жүрген адам емеспін. Жаңағы ақын. Құдайға шүкір, мен действительно өнерпазым ғой. Оған бүкіл қазақ білетін шығар. Енді мен әндерімді естіп жүрген атақ бар ғой. Мен ол атақ бар ғой. Гломана, камана білеп, люмана, глимена, камана білеп. Атақ бар ғой, мен ешкімге жалынбаймын. Шынымен былай келгенде конкрет айтқандай ғой. Бес әйелдігі жоқ, 5 баласы бар дейді. Шатасып қалдым просто сөзден. Сандырақтап. Мен сандырақтаған жоқпын. Мен сандырақтап жатқан жоқпын, отқан жоқпын, сөйлеп жатқан жоқпын. Мен реально айтып тұрмын. Жаспын. Мақұл ғой енді ол қатын менімен кешір деп ол қатын сұрамаса кешірім. Кешіру сізге түсін. Кешірім сұрасын одан кейін